Ал дәл қазір телемарафон тізгін алматылық әртесіміз Гүлжан Айнабековаға бермекпіз. Гүлжан, қайырлы күн, мейрам құтты болсын. Қайырлы таң, рахмет әртестер, құрметті көрімендер, сіздерге Алатаудың бауырайындағы әсем қала Алматыдан сәлем жолдаймыз. Өздеріңіз білетіндей, Алматы мәдени қала, Алматы жастар қаласы, Алматы арман қала. Өзінің тарихымен ескірмейтін естеліктері бар қаламызда өнер ордасы көптеп шоғырланған. Талай ақынның жыр шумағына арқау болған әсем қалада ән жазылып, спектакльдер қойылып, түрлі жанрдағы кинолар түсіріліп келеді. Мұның бәрін тізбектеп айтуымның себебі жоқ емес. Өйткені дәл қазір пандемиямен күрес кезінде ортақ іске өз үлесін қосқан тағы бір мамандық иелері туралы айтып бермекпін. Біздің әртістер, бишілер, эстрада жұлдыздары, жалпы өнер адамдары карантинде бей-жай қарап отыра алмады. Олар да ортақ іске үлес қосып, біз біргеміз акциясын қолдады. Атап айтқанда, өнердің патшасы, опера мен балет секілді ерекше жанрлар мәңгі жасайтын классика. Қаламыздағы Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының әртістері де карантиндік форматта онлайн спектакльдер қойды. Көрермен қошеметінсіз бос залда алғаш рет сахна төрінде теріс қарап, концерттер түсіріп, желі арқылы таратты. Ал хабар агенттігі өз мұрағатында сақталған үздік спектакльдерді Қазақ ТВ арнасы арқылы көрерменге трансляциялады. Жаһандық деңгейде адамзатқа кесапатын тигізген коронавирус бәріміздің қалыпты өмір сүру жүйемізді бұзды. Әрине, алдыңғы шепте дәрігерлер, полиция қызметкерлері, құтқарушылар аянбай еңбек етуде. Бүгін халқымыздың тыныштығын күзеткен полиция мамандарының кәсіби мерекесі. Құттықтап қояйық, құрметті полиция қызметкерлері, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Пандемия кезінде өнер адамдар да қарап қалған жоқ. Онлайн концерттер ұйымдастырып, қиындықты бірге жеңуге күш салуда. Яғни, ел басына күн туған кезде біз біргеміз деген ниеттерін білдіруде. Қазір сұхбатымызға Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының директоры Еркін Жуасбек және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері театр және кино артисі Болат Әбділманов мырзалар қосылды. Сәлеметсіздер ме? Біздің ашық аспан астындағы студиямызға қош келдіңіздер. Қазір енді елімізде карантин, дегенмен эфир уақытында бетпердесіз отыруға жөн деп шештік. Қалай қарайсыздар, қарсы емессіздер ме? Мынандай жағдайда әрине. Бұндай қиындықта артта қалар, ең бастысы қажымай еңбек ете берейік. Солардың бірі бүгін 23 маусым полиция қызметкерлерінің төл мерекесі, кәсіби мерекесі. Құттықтап қоюға мүмкіндіктеріңіз бар. Құрметті полиция қызметкерлері, алдыңғы шепте, алдыңғы қатарда жүрсіздер, әманда аман болыңыздар.
Ізгі тілектеріңізге рахмет. Еркін Мұрза, алғашқы сұрағым өзіңізге бағытталады. Жалпы карантин уақытында көрімендеріңізге онлайн қойылымдар қоюды ұйғарыпсыздар. Неліктен? Жалпы төтінші жағдай жарияланғаннан кейін Мәдениет министрлігінің бастамасымен барлық өнер мекемелері, мәдениет мекемелері қашықтықтан жұмыс істей отырып, өз көрермендерін жалпы халықтың алдындағы борышын атқару жүйесіне көшті. Сонда үлкен жүйелердің бірін Мұхтар Әуезов театры да жасады. Біз өзіміздің мұрағатымыздағы 22 спектаклімізді желілер арқылы халыққа көрсеттік. Оны 7000-нан аса көрермен тамашалады, есептеп отырмыз ғой, күнде көрініп отырады. Ал енді мына Бөкең сияқты танымал актерларымыз бастаған 66 тікелей эфирде сұхбат жүрді. Бұған 60000-ға жуық көрермен қатысып, енді жалпы актерларды бұрында сахнаның тек ар жағынан көретін көрермен бетпе-бет сөйлесуге, ойында жүрген өздерін қызықтыратын сұрақтарына тікелей жауап алуға мүмкіншілік алды. Біреуді актердің өнері қызықтырады, кейбіреуге актердің өмірі қызық. Былайша бетпе-бет келген кезде соның барлығына шынайы сұхбат алудың өзі дәл сол кезеңде, халықтың үйде отырып қалған кезеңінде, күнделікті барып жүретін театрына, киносына, циркіна барамай қалған кезеңде бұл бір табылған жүйе болды деп есептеймін. Өйткені көрерменнің ықыласы өте жақсы болды. Жалпы осы бастаманы бірден қолдады ма? Енді актер қай уақытта актер? Актер тек көрермені бар кезде актер. Сондықтан өзіңіз білесіз, кешегі Ұлы Отан соғысы кезінде де біздің Күләш Байсейітов апамыз бастаған небір өнер майталмандары сол соғыстың қақ төріне барып өзінің актерларымен, былайша айтқан кезде көрермендерімен кездесіп, олардың рухын көтеруге қандай қызмет істесе, дәл осы жағдайда, төтінші жағдай кезінде бір-бірімізбен жолығамай қалған кезде халықпен осылай сұхбаттасу, осылай жақын болу мүмкіндігі бар деген кезде, басқаларды білмеймін, дәл біздің театрдың актерлары 100% осыған еңбек етті. Біреуі өлеңін айтты, біреуі қара сөзін оқыды. Дәл сол кезде Абайдың рухы асқақтап тұрды деп айтсақ болады. Кейбіреулер кәдімгі ойнай алмай жүрген рольдерінен үзінділер ойнап берді. Бұның барлығы өнердің бүгінгі таңда халықтың нағыз қажеттілігі екенін дәлдеп берді ғой деп ойлаймын. Жақсы, бәрекелді. Пандемия кезінде онлайн театрдан тағы қандай жаңалықтар білуге болады? Әрине, бұл онлайн театр. Жалпы театр спектаклі бұл тек сахнада ойналу керек қой. Бұл енді былайша айтқан кезде амалдың жоғынан жасалған нәрсе болды. Әрине, біз халықпен бірге болуымыз керек екенін түсіндік. Деген күнде де әрбір спектакльден кейін осы актерларымыз халықпен сөйлесіп отқанда жақсы күн келсе екен, шын мәнінде театр ғимаратында әрленген әдемі сахнадан спектакль көрсең екен дегенді айтып тұрдық. Себебі халыққа ой, спектакль дегенді осы мына видеодан ақ көре салуға болады екен ғой деген ой түсірмеуіміз керек болды. Өйткені театр тірі өнер, бұл тек қана сахнада ғана. Ал енді видеодан спектакль көру бұл былайша айтқан кезде арамызды суытып алмаудың амалы ғой деп ойлаймын. Осындай түсірілімдер уақытында театрда сақтық шаралары сақталды ма? Міндетті түрде. Театр, әсіресе біздің театрда 300-ге жуық қызметкер істейді. Біз төтінші жағдай жариялаған алғашқы күннен түгелдей 90% қызметкерімізді қашықтан жұмыс істеу жүйесіне көшіріп, тек театрды, дезинфекция жұмыстарын, тағы да басқа, былайша айтқан кезде театрдың ғимаратының кәдімгі сапасы түсіп кетпеу үшін ғана ұстап отырдық. Ай сайын, апта сайын жаңағы залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатты. Оны да халыққа көрсетіп отырдық. Өйткені театр халықтың екінші үйі, рухани мешіт деп айтуға болады. Біз қазір табалдырығымыз, кәдімгі көрерменіміздің табанын сағынып отырған жағдайдамыз. Келген күні театрымыз таза күйінде, сол саф алтын өнер күйінде көрерменді күтеді ғой деп ойлаймын. Бәрекелді, рахмет, сол ниеттеріңізге жетіңіздер. Болат аға, актер ретінде осындай онлайн жобаларға қатысу сіз үшін несімен маңызды болды? Әрине, осындай сын сағатта әр мамандық иелері қолынан келгенше халықмен бірге болуға тырысып жатыр. Дәрігерлер адамның тәнін емдесе, өнер адамдар адамның жанын емдейді.
Бұл жалпы осындай нәрсеге қарыстыру тән мен жанның бірге қосылған кезде адамның организмі қандай да болсын қиындықты жеңіп шығады деп ойлаймыз. Сондықтан да бұл өте маңызды деп ойлаймын. Карантин кезінде сіздің тікелей эфир жүргізгеніңізді білеміз. Жалпы қандай тақырыптар қамтылды? Енді біздің театрдың ақсақалдарынан бастап жас өнерпаздарына дейін барлығы да шығып қолынан келгенін жасап жатты. 3-4 рет шықтық. Мен өз басым 4 рет шықтым. Ол жерде енді берілетін сұрақтар, болмаса айтылатын нәрселер, сол халықтың осындай сәтте бір демеу болып, жанына шипа, дертіне дауа болғандай, сондай бір жақсы сөздерімізді, рухты сөздерімізді айтып, халықтың ортасында болуға тырыстық. Жақсы-жақсы мынау елді, отанды сүйетін, жерді сүйетін, сондай бір рухты өлеңдер оқыдық, патриоттық сезімді оятатын. Біздің жастарымыз, талантты жастарымыз бар, әнші, жақсы әндермен сол халықтың көңілін көтеріп, сондай бір жақсы өздерінің ең бастысы мынау халықты көрмей тұрып, бірақ экранның ар жағында отырған халыққа сондай бір жүрегінің түкпіріндегі сөзді жеткізгім келеді. Және оны жайған емес әсерлі, сол тыңдаған көрермен кәдімгідей елітіп, сол бір сәтте басқаның бәрін ұмытып, сондай бір күй кешсе екен деген сондай мақсатта солай жұмыс істеуге тырыстық. Бұл онлайн түсірілімдер жалпы актер үшін үлкен сын болғаны анық, иә? Жаңа форматта жалпы көрерменсіз өнер көрсету қаншалықты қиын? Енді оны қиын, жалпы жеңіл ештеңе жоқ қой. Жалпы өнер деген өз инемен құдық қазғандай қиын өнер ғой. Сондықтан да ол қиыншылығы бәрі енді ол өзімізде. Ең бастысы сол халқымызға жақсы болса, халқымызға сондай бір көңіліне медет болса, сол үшін барлығымыз соған қарай жұмыс істедік. Мысалы мына Абайдың қара сөздеріндегі айтып кеткен сол замандағы, сол ғасырдағы сөздің бәрі бүгінгі күнмен астасып жатыр. Мысалы Абай атамыздың мынандай сөзі бар. Адам ата Хауанадан жаралған бүкіл адамзат баласы бір-бірін өз бауырым деп құрметтейтін болса, мына жұмыр жер жұмаққа айналады дейді. Енді біз қазір көріп отырмыз, мына жердегі қара бол, ақ бол, мұхиттың ар жағында бол, бер жағында бол, тағдырымыз біреу, бір кемеде отырмыз. Бәріміз бір жіппен байланғанбыз. Яғни біз өзіміздің ғана амандығымызды ғана тілемейміз, көрші мемлекеттің де амандығын тілейміз. Бүкіл ғалымдар бірігіп, жұптасып осы көрінбейтін жауға қарсы үлкен еңбек етіп жатыр. Сондықтан мен Абай сол уақытта осы бүгінгі күнді көріп кеткендей жазғанын. Рахмет мағыналы сұхбаттарыңызға. Еңбектеріңізге табыс тілеймін. Көрерменге толы залда өнер көрсетуге жазсын. Рахмет. Құрметті көрермендер, біз Алматы қаласынан жасалып отырған тікелей эфирімізді одан әрі жалғастырамыз. Дәл қазір келесі қонақтарымызды қарсы алайық. Қазақстан Республикасының халық әртісі Роза Рымбаева мен танымал әнші, композитор Әли Оқапов. Олар індетке байланысты оқшаулану кезінде жасалған түрлі акциялар мен музыкалық жобалардың белсенді қатысушыларының бірі екенін атап өткім келеді. Әлеуметтік роликтер жазып, біз үйдеміз акциясын насихаттап, санитарлық талаптарды сақтауға шақырған есімізде. Сондай-ақ, YouTube-та көптеген клиптерге түсіп, флешмобтарға қатысты, онлайн концерттер берді. Қонақтарымызды студия төріне шақырмас бұрын, сол онлайн концерттерден бір үзінді тамашалауға шақырамын. Көзімді жұмсам да көрем сені, еседі арнаның қоңыр желі. Куә бола алатау бақытыма, күве бұл көктерек көлеңкелі. Куә бұл жұлдыз, куә болайын, куә бол алатау. Куә бұл жұлдыз, куә болайын, куә бол алатау. Қош келдіңіздер, Роза Қуанышқызы. Онлайн кезінде, карантин кезінде сіздің қатысыңызбен қанша онлайн концерттер ұйымдастырылды? 7 концерт. Өзімнің жеке концертім. Бұл концертіме қатысқан менің екі ұлым Әли менен Мәди. Композитор, концертмейстер Еркін Қыпбаев. Бұл екі концертімнің жалпы музыкалық продюсері Әли болды. Ал енді Батырханға арналған концертімді де, менің концертіме, біз жалпы концертімізді де сол ұйымдастырған Әли болады. Кейін 1 май, 9 май,
өнер, өнердегі және мәдениет қызметкерлерінің күні, және де кеше ғана сол полиция қызметкерлеріне арналған концертке қатыстым. Сонменен былай санағанда 7 концерт беріп. Керемет, дәл сіз сияқты карантин уақытында осынша онлайн концерт берген өнерпаздар. Үшеуін, Али екеуіңіз карантиндегі жұлдыз жобасы аясында бердіңіздер. Сол уақыттарда 42 күн бойы эстрадамыздың жарқын жұлдыздары YouTube арқылы көрерменге концерт берді. Халық әндері орындалды, жалпы классикалық музыкалар жолданды, тіпті балет те қойылды. Бұл күндері сол концерттерді 20 миллионнан астам адам тамашалады. Осы концерттер туралы, онлайн концерттер туралы толығырақ айтып беріңізші, қалай жүргізілді, дайындық қалай болды? Әрине, алдын ала қойған мақсатымыз. Үйде жабырқап отырған халықтың көңілін көтеру, оларға жаңағы оптимизм, және де лирикалық жақсы-жақсы әндерді орындау, көп деген дүниелерді жақсы махаббат кездерді көктемде еске алу. Жалпы бұл өзі отбасылық концерт деп айтуға болады, себебі менің екі ұлым да қатысып отырды, біздің өзіміздің жеке өмірімізге қатысты. Әрбір адамға қатысты бір әндер орындалды. Жай ғана репертуарды сыпыртты орындай барып беруіміз, халыққа жақын, халықпен бірге сырласы, солармен бірге ән шырқап көптеген әндерді. Сондықтан бұл мақсат халықпен бірге болу. Біз енді мына экранның алдында, қазір де экранның алдында біз халықты көріп отырған жоқпыз, бірақ жаңа телеэкранда миллиондаған көрермендер көріп отыр. Біз сондықтан үлкен жауапкершілікпен сол әрбір әнімізді мұқият таңдап, әрбір әніміздің алдында жаңағы айтатын жылы сөздеріміз бар, неліктен, не мақсатпен, неге бұл ән міндетті түрде бүгін орындалады деген сондай ойменен құрастырдық концерттерімізді. Және де менің репертуарымда тек қана Қазақстан композиторлары емес, Совет одағының композиторлары да орындалды. Себебі біздің менің композиторларым сол Совет одағы кезіндегі жазған әндерін мен бүгінгі дейін орындаймын, себебі ол маған қалдырылған мұра. Және де біздің көрермен тек қана Қазақстан емес, СНГ, шет елден қаншама көрерменім мен тыңдарманым тыңдап, сол маған рахметін айтып жатыр. Көп рахмет. Ал Әли, өзіңізге қандай да бір қиындық тудырды онлайн концерт беру? Жалпы әдеттегі концертте сахнаның сыртына барып демалып мүмкіндіктер бар, ал 2 сағат бойы тікелей эфирде көрерменнің алдында отыру қаншалықты қиын болды? Шынымен де мәселе сол демалғанда емес, немесе сахна сыртынан шығуда емес. Біріншіден әрине оңай еместігі ол көрерменнің сен жаныңда болмағаны, яғни сен олардың жауап ала алмайсың, жауабын ала алмайсың, немесе көңіл күйін сезе алмайсың. Дұрыс келе жатырмын, дұрыс сөз айттым ба, әзілім күлкілі болды ма дегендей, немесе басқа бір кез келген әрекетім дұрыс болып жатыр ма деген сол тексеріс мүмкін емес болды. Өйткені тек қана осы камера тұрады, өзіңсің, ешбір үзіліссіз, ешбір басқа бір нәрселерсіз дегендей. Ол оңай емес, бірақ дегенмен осы онлайн концерттер, ол біріншіден онлайн, екіншіден акустикалық форматта өтті. Яғни бишілер жоқ, әртүрлі шоу жоқ, техникалық жабдықтар жоқ, оркестр жоқ. Сен сөмелдейтін, сен әріптесің, досың деп айтуға да болады. Және де оңай емес болғанымен дегенмен ол да қызық болды, және де біз тез үйреніп кеттік. Ары кетсе бір алғашқы бір-екі әннен кейін өз мысалға сол концерттердің бір жақсы жері ол телеэфир емес, яғни уақыт жағынан да ондай қатты шектеуліктер жоқ, жарнама жоқ дегендей. Сондай бір түрлі техникалық ақаулар болмағаннан кейін әрине қызық болды. Онымен қатар комментарийлер бар ғой, біз оларды естімесек те, бірақ олардың тілектерін біз оқып жатқанбыз, комментарийлерін. Және де бізге түрлі-түрлі хаттар сол концерттен кейін келді. Тіпті республикамыздың президентінің өзінің жылы лебізін білдірді осы концерттер жайлы. Әрине сондықтан ондай қатты қиынға соққан жоқ, өйткені шынымен де біздің мақсатымыз бір ғой: көрермен бар ма жоқ па, ән айту, көңіл күй сыйлау, және де дегенмен қатысу. Ерекше форматтағы сіздер үшін бір жаңа белес. Әрине, менің ойымша келешекте де, болашақта да осындай концерттерді жалғастырып бере беруге болатын сияқты. Кезінде студент кезімізде әлгі емтихан тапсырамыз ғой, тура сол сонда жаңағы алдымызда комиссия отырады ғой, үндемей ғана біздің профессорларымыз отырады ғой, бір 10 шақты. Солардың алдында әнімізді айтып, аналогымызды оқып, жаңағы мамандығымыз бойынша емтихан тапсырғандай болдық.
Жалпы биыл мамыр айында белгілі композитор Батырхан Шүкеновтың өмірден өткеніне 5 жыл толды. Карантиндегі жұлдыз жобасы аясында керемет жан тебірентер концерт ұйымдастырдыңыздар. Сол концерттен қазір үзінді тамашалайық. Сағым дүние өмір жалған ай, қанша жерде көңіл қалған ай. Айға шапқан асау арман ай, атылғаны қорған болған ай. Керемет шын мәнінде өте жақсы концерт ұйымдастырылған. Жалпы осы концерттің ұйымдастырылу барысы. Батырханның концертін ұйымдастырған жалпы сценарий, режиссерлық, жаңа музыканттармен жұмыс істеп, оркестрмен жұмыс істеп, орындаушыларды таңдап, оның репертуарын таңдап, кім не айтады, оның репетициясын өткізген Али. Сонда бұл концерттің негізгі қожайыны Али. Біз қатысушылармыз. Мұндағы мақсат сол. Сүйікті батырымызды халықтың есіне салу, оның әндерін жастарға әсіресе көбірек таныту, себебі Батырханның музыкасы, Батырханның деңгейі, орындаушылық шеберлігі, ол нағыз үлгі ғой, жас әртістерге әсіресе. Нағыз сабақ алатын, үлгі алатын біздің жұлдызымыз өкінішке орай өмірден өтіп кетті. Сол әндерін ұрпақтан ұрпаққа жеткізу ендігі мақсат. Сондай мақсатпенен біздің баламыз Әли. Соның барлығын ұйымдастырып, әйтеуір барлық аспаптардың бәрін арқалап алып кеп студияға. Грузчикта болды, операторда болды, режиссерда болды, декораторда болды, әйтеуір. Үйінде Батырхан туралы несі бар, плакаттарын бәрін алып кеп жапсырып. Дұрыс. Әйтеуір үш күн бойы ұйықтамады балам. Осы концертті жинаймын деп. Бірақ Құдайға шүкір. Роза Қуанышқызы, қазір елімізде карантин уақыты, жалпы бұл бүкіл еліміз үшін, әлем үшін үлкен сынақ болып тұр. Өздеріңіз, отбасыларыңызда карантинді қалай өткіздіңіздер? Білмеймін, менің ең бақытты кездерім болған сияқты. Себебі екі ұлым қасымда. Екі ұлым қандай тамақ жегісі келеді соны? Дайындаймын. Үшеуіміз, мына үйіміздің айналасында жаңағы жүретін жерлер бар. Қыдырамыз, серуендейміз. Мен тіпті спортсмен болып кеттім осы. Күніне 5 километр жүріп, шынымды айтам. Екі көрші әйелдер бар,
екі көршім менен Ақмарал менен қайным. Ой-ой, біз спортсмен болып кеттік. Оның бәрін бастаған осы Әли. Дұрыс. Роза Қуаныш қызы. Күнде. Жақсы. Роза Қуаныш қызы, онлайн концерттерге қайта оралсақ, сіздің концерттеріңіздің бірін мемлекет басшысы тамашалап, өзінің Твиттердегі парақшасында бір жылы лебіз қалдырған, сол туралы оқып берейін. Қысқаша ғана, жез таңдай әнші еңбек ері Роза Рымбаеваның концерті халықтың рухын көтеретін өнер туындысы, әлем елдеріне үлгі боларлық дүние. Розаға және барлық мәдениет қайраткерлеріне халықпен бірге болып, шығармашылығымен қолдау көрсеткендер үшін алғыс айтамыз деп жазған болатын. Сіз үшін бұл күтпеген жағдай болды ма? Енді өзіңіз ойлап қараңыз, камераға жұмыс істеп отырасың, жаңа әнімді айтып, балқып шалқып отырған кезде бір уақытта мынандай үлкен плакатпенен жаңа ассистент режиссер наш концерт смотрит президент дегенде отырған жерімізде құлап қала жаздады шынымды айтсам. Японстар сияқты иле беріп сөйтсем деген балам соған шегі қатып. Соныменен енді ол кісінің таң қалдырғаны сол біздің концертімізді бақылауға, қарауға, тыңдауға уақыт тапқаны. Ол кісілердің өзіңіз білесіз, әрбір минуты, әрбір сағаты графикпен жүретін адамдар. Ол концерт қарайтын уақыты болады деп ешқашан ойлаған жоқпын. Үлкен бағасын берді, жоғары бағасын берді. Біз үшін енді ол үлкен бақыт шынында да. Рахмет, Роза Қуаныш қызы. Әли эфирімізге келіп, тамаша көңіл күй сыйлап, вирусқа қарсы көрермендеріміздің рухын көтергендеріңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Ал біз келесі тікелей қосылымға дейін өздеріңізбен қоштасамыз. Сөз кезегі астаналық әріптестерімізде. Рахмет, Құлжан. Құрметті көрермендер, тікелей эфир әрі қарай жалғасады. Иә, біз бүгін карантин кезінде алғы шепте жүрген барша азаматтарға алғыс айтамыз. Атап айтсақ, төтенше жағдай кезеңінде қауіпсіздікті қамтамасыз еткен құқық қорғау органдарының өкілдері мен әскери қызметшілерге. Қауіп-қатерге қарамай мұқтаж жандарға көмек қолын созған еріктілерге. Карантин жағдайына байланысты алғаш рет қашықтан оқыту форматы бойынша білім берген ұстаздарға. Сондай-ақ халыққа жедел және шынайы ақпарат таратып жүрген журналистер қауымына бүгін халықтың ризашылығын жеткізгіміз келеді. Коронавирус тіркелген алғашқы өңірлер қатарында Қызылорда облысы да болды. Аймаққа шетелден оралған азамат вирус жұқтырып келген болатын. Иә, сыр өңіріндегі тілшілер қосына қысылтаяң кезеңде де сыр берген жоқ. Қазір осы өңірдегі әріптесіміз Нұрлан Жақыпбеков төтенше жағдай кезеңіндегі естен кетпес ерекше жағдайларға тоқталып өтетін болады. Нұрлан, сіз бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы күн, Нұрлан, сіз эфирдесіз. Қазір техникалық байланыс жасалып жатқан көрінеді. Кішкене күте тұрайық. Нұрлан, тікелей эфирдес. Сөз кезегі өзіңізде. Енді індет алғаш тіркелген өршіген уақытта Қызылордада той-тойлау деректері көбейіп кетті деген мәлімет тараған болатын. Осы жөнінде жалпы өңірдегі жағдай туралы айта кетсеңіз. Қайырлы күн, иә, емін еркін тіршілікке тұсау болған төтенше жағдай режиміне үйренісу кім-кімге де оңай болмағаны белгілі. Мәселен, осы режим уақытында біздің облыста бірнеше лауазымды қызметкерлер қызметінен айырылған болатын. Оған себеп той-тойлау немесе ұжымдық туған күн тойлау сияқты мәселелер арқау болды. Осындай тәртіпке бағынбаудың соңы Шиелі ауданындағы Шеген Қодаманов ауылында да орын алды. Мысалға, осы ауылға оқудан оралған студент қыз өзінің ковидке шалдыққанын білмей, үйіне құрбыларын шақырып, бір дастарханнан наурыз көже ішті деген ақпарат алған болатынбыз. Соның салдарынан бірнеше күннің ішінде осы ауылда ондаған адам айтулы індетке жұқтырған болатын. Жалпы әзірге осы ауыл туралы айтарымыз осы. Нақтырақ тоқталып өтсеңіз, нақты бұл ауылда неше науқас тіркелді? Нақтырақ айтатын болсақ, бұл ауылда 40-тан астам науқас тіркелді. Сондықтан Шеген Қодаманов елді мекенін блокпостар қойып қоршап, халықтың жүріп тұруына шектеу қойылды. Дегенмен де осы тосқауылдарды айналып өткісі келетіндерде табылғандықтан ауылды айналдыра бірнеше арық қазылды. Және айналма жолдардың барлығы жабылып,
осындай қатаң тәртіптің арқасында ғана ауылдағы эпид ахуалды жөнге келтіруге, тұрақтандыруға мүмкіншілік болды. Енді осы Шеген Қодаманов індеттің ошағы болған ауылды алғаш болып таспалаған біздің телеоператорымыз Әлхайдар Тұрлыханов болатын. Қазір Әлекең өзі қаланың көріністерін түсіруге кірісіп те кеткен екен. Әлеке, жалпы осы үлкен індеттің ошағында болуды өзіңіз қауіп санаған жоқсыз ба? Денсаулығыңызға қауіп қатер төндіреді деп ойлаған жоқсыз ба? Иә, мына бұл ауылдың бүкіл жағдайларын күнделікті ақпарат беріп отырдық. Соған біз бейне қор жинадық. Сол ауылға облыс әкімінің орынбасарымен шиелі облыстың бас санитары. Облыстың бас санитары барат деген десті, біз де соған еріп бардық. Үстімізге қорғаныс киімдерін киіп алдық дегенмен, бірақ блокпостан ары өткізген жоқ. Сонда да оған қарамастан барынша материал жинауға тырысып бақтық. Енді телеоператор болғаннан кейін осындай жауапкершіліктер жүктеледі деп ойлайсыз ғой енді өзіңізге? Иә, әрине, конечно. Ол өте әрі қиын, әрі қызықты жұмыс қой. Жалпы енді телеоператорлық қызметте 20 жылдай атқарып келе жатсыз. Енді осындай жағдаймен бірінші рет кезігіп тұрсыз ба? Телеоператор жұмыс біраз ерекше оқиғаларға тап болғанбыз, бірақ мындай еліміз бойынша жарияланған төтенше жағдайлар бірінші рет. Тезірек кеселді жеңіп, өзіміздің еркін өмірімізге оралсақ, ол үшін адам, әрбір адам өз гигиенасын сақтап жүруі керек деп ойлаймын. Көпшілік той домалақты тоқтату керек. Бір адамнан бірнеше адамға жұғып, індет тоқтамай жатыр қазіргі уақытта. Күнделікті жұмыс барысында көріп жүрміз оны. Сұхбатыңызға рахмет. Иә, жалпы енді қазіргі уақытта да біздің өңірде осы індетке қатысты ахуал мәз деп айта алмаймыз, өйткені карантинді жеңілдеткеннен кейін облысымызда мына аурудың таралуы қайтадан қарқын алғанға ұқсайды. Бүгінде 7%-ға жуықтап қалды деген мәлімет бар. Сондықтан әрдайым сақ жүрейік, жақынымызға жанашыр болайық. Құрметті әріптестер, көп рахмет. Енді келе жатқан мереке тек қана бұл қалам ұстаған журналистер үшін ғана емес, осы біздің әріптестеріміз операторлардың да тікелей мейрамы. Осы Әлхайдар мырза арқылы басқа да операторларды, осы салада жүрген барлық әріптестерімізді құттықтаймыз. Мереке құтты болсын. Енді елге деген қызметтеріңіз ары қарай жалғаса берсін. Ал құрметті көрермен, телефердегі телемарафонымыз жалғасын табады. Жалпы төтенше жағдай кезінде басын қауіпке тігіп, халыққа жедел ақпарат таратып жүрген журналистердің жұмысы оңай болған жоқ. Ендеше карантин кезінде індет ошағы өршіп тұрған нысандардан хабар таратып, жедел ақпарат жеткізген Хабар 24 телеарнасының жұмысы жайлы бейнематериалға кезек берейік. Карантин кезінде шұғыл ақпарат таратқан телеарна Хабар 24. Арна тілшілерінің басты міндеті күндіз-түні тікелей эфирде соңғы әрі нақты ақпаратты халыққа жеткізу болды. 30-дан астам журналист елордада отырып жұмыс істеді. Оған тағы еліміздің 14 облысы мен Алматы және Шымкент қалаларындағы қосынын қосыңыз. Түнгі 12-де қаланы карантинге жабатын туралы хабарландыру жасалды. Карантиннің енгізілуіне байланысты шешімінде көлік нөпірі едәуір азайған. Елордада карантин режимі енгізілгеніне бүгін тура 31 күн. Бұдан бөлек 20-ға жуық мемлекеттегі тілшілер әлемдегі ахуалды рет-ретімен баяндады. Коронавирус өршіп тұрған Қытай, Ресей, Франция елдеріндегі әріптестеріміз жабық көшелерді кезіп, ауруханаларға барып, базарларды аралап, қоғамдық көліктерге мініп, қауіпті орындардың бірін қалдырмай өз көздерімен көріп, ол жерлердегі жағдайды көрерменге тікелей эфирде жеткізді. Күндегі жағдай осы. Таңның атысы, күннің батысы, тынымсыз тірлік. Тілшілердің жұмысы тәулік бойы тоқтамайды. Олар карантин кезінде блок бекеттердегі жағдайды бүге-шігесіне дейін баяндап отыр. Кіретін көліктерінде қарасы оншалықты көп емес. Өткізу бақылау бекеттері бүгін түнгі сағат 12-де
жабылды. Хабар 24 төтенше жағдай жарияланған сәттен бастап, мемлекет басшысы мен құзырлы орган қабылдаған әрбір шешімді халыққа дұрыс түсіндіруге тырысты. Төтенше жағдай аяқталды. Қалада қозғалыс көбейіп, халық бұрынғыша бейқам тірлікке көше бастады. Бірақ аурудың беті қайтқаны байқалмады. Керісінше өрши түсті. Осы тұста тұрғындардың сенімсіздігін сейілтіп, аурудың қаншалықты қауіпті екенін көрсету үшін журналистер ауруханаға бар. Ондағы мақсат COVID-19 вирусын жұқтырып, кеселмен күресіп жатқандардың шынайы жағдайын көрсету. Енді біз COVID-19 жұқтырған науқастар жатқан бөлімге баруға дайынбыз. Жұмысын жақсы көрген мамандар мақсатына жетті. Дәрігерден де, сырқат жанмен де сұхбаттасты. Осылай олар өз бастарын тәуекелге тікті. Жасырын емес, сүрлім тобындағы бір адам қанша қорғанса да қауіпті дертті жұқтырып алды. Содан соң ол ақпарат алуға барған ауруханаға ауруынан айығу үшін қайтып барды. Міне осылай жан аямай жұмыс істеген журналистердің арасында да вирус жұқтырғандар жоқ емес. Я, өкінішке қарай, төтенше жағдай кезінде жұмыстарын тоқтатпаған журналистердің ішінде де осы індеттің ілмегіне ілінгендер қатары қазір көбейіп барады. Әріптестеріміздің амандығын тілейміз. Я, бүгін студияға қауіпті аймақтан ұдайы хабар таратқан әріптестеріміз Хабар 24 арнасының тілшілері Дастан Сапашевты, Аслан Қаженовты және телеоператор Мейрамбек Ахмахановты шақырып отырмыз. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер, жігіттер. Ал мереке құтты болсын. Кәсіби мерекеміз, баршамызға ортақ мереке. Енді дәстүр бойынша біз міндетті түрде қолымызды дезинфекциялап. Амандаспайық. Иә. Біз сіздерді құрметтейміз, дегенмен талапты орындау. Температураны өлшеп алайық. Қанша көрсетіп тұрды Жақсы. Соңғы рет қашан өлшедіңіздер? Бүгін. Қазмедиаға кірер алдында шығарыңызды өлшеді. Сіздер енді тестті осы жұмыста көп тапсырған шығарсыздар. Жақсы. Сіздікіде ойдағыдай екен. Шынымды айтайын тапсырған жоқ мәлі. Әлі тапсырған жоқсыз ба? Бізде осыдан бірер апта бұрын әріптестеріміз басқа телеарнада осы қазмедиада жұмыс жасайтын кезде бір ошағы пайда болды деген ақпарат болды. Одан кейін хабар агенттігінің басшылығы арнайы ұйымдастырды. Бірақ онда білмеймін, мен өткен жоқпын, барлығы өткен жоқ. Әр журналистерді бірнеше топқа бөлді. Бірінші поток, екінші поток. Сіздер қауіпті. Бірақ біріншісі өтті, қалғандар күнде жұмыс істеген азаматтар тапсырды делінді. Енді сіздер ол кезде қашықтан немесе сыртта болған шығарсыздар. Енді ары қарай жалғастырайық, құрметті әріптестер. Жалпы мынау пандемияны әлем жариялаған сәттен бастап, мынау қауіпті індетпен күресте сіздер алғы шепте жүрдіңіздер. Енді өздеріңіз білесіздер, қауырт жұмыс болды. Жалпы мына енді жұмыстың барысында ақпаратты енді неғұрлым шынайы, тезірек жедел жеткізу үшін не істедіңіздер? Жалпы нені міндетке алдыңыздар басты? Енді журналистердің міндеті, негізгі міндеті ақпарат тарату ғой. Сол міндетті індет кезінде орындау, соны атқару енді біраз қиынға соқты. Шыны керек, дүние дүрлігіп жатқанда, әлем әбігерге түсіп жатқан кезде, бізде де біраз қорқыныш болды, жасыратыны жоқ. Ендігі жұмысымыз қалай болады, біз қалай жұмыс істейміз деген кездерімізде болды, біраз абдырадық. Бірақ міндет артылғаннан кейін, соны енді мінсіз орындау қажет болды. Әріптестеріміз күнделікті қандай қызмет атқарды, дәл солай жұмыс істеді. Енді көз қарақты көрімен куә шығар, Хабар 24 арнасының тілшілері елімізде төтенше жағдай жарияланған кезден бастап таң алагеуімнен қас қарайғанша ұдайы тікелей эфирлерге шығып отырды, оқиға орнынан хабар таратты. Тіпті әуелде де материалды көрдіңіздер, өздеріңіз де айттыңыздар. Біздің әріптестеріміз мына індет ошағы саналған инфекциялық ауруханаға да барды, блок бекеттерге де барды, емханаға да барды. Базарлардан біраз қосылды, қала көшелерінен қосылды, саябақтар, қысқасы қаланың барлық аумағын қамтыды деп ойлаймын. Қауіпті аумақтар. Қорққан жоқсыздар ма? Себебі енді жаңағы емхана, аурухананың өзі үшін менде ошағы ғой. Енді арамыздағы операторға сөз кезегін берейік. Себебі бұл кісілер, мысалы, журналистер бір жерге барса, бұл кісілер журналистермен еріп барлық жерге барады. Сондықтан осы кісілердің тәжірибесі өте қызық деп ойлаймын. Мейрамбек мырза, сіздердің де мерекелеріңіз құтты болсын. Енді операторсыз телевизия жоқ. Қазір қанша жыл хабар арнасында көп жылдар бері қызмет етіп келесіз? 18 жыл болған екен, қателеспесем. Өзіңіздің пікіріңізді, тілегіңізді, ойыңызды бүгінгі тақырыпқа байланысты айтып отырсыз. Рахмет. Енді рас, шынымен біз операторлар әрқашанда камераның артында қалып қоямыз.
бірақ телевидениен көзі операторлар. Yeah. Сондықтан да ең бірінші барлық телевидение саласына жұмыс істеп жүрген адамдарды мерекелерімізбен құттықтаймын. Соның ішінде операторларды тағы да айтып кетейін. Ал енді жаңағы өте осы пандемияға байланысты енді өте қиындау съемкаларға жаңағы біздің жігіттер барып жүрді ғой. Соның бірі жаңағы ауруханаларда бастапқыда адамдар сенбеді. Соны енді көзбе-көз жеткізу үшін сол жігіттер жаңағы барып ауруханадағы енді ауырып жатқан науқастарды түсіріп өзіміз ішінара сөйлесеміз ғой. Сол кезде айтады, балаларды түсіргендер бар, өзімізден үлкен кісілер түсіріп жаңа ауырып жатқан. Өте ауыр. Оны мен енді бізде өзімізбен бірге алып келеміз. Оны уайымдайсың. Әкешеміз бар, балалар, бала шағамыз бар деген сияқты. Бізге де оңай тимейді. Психологиялық жағынан қиын болды. Қорқыныш болды дейсіздер ғой. Үрей болды. Жалпы жаңа айтып жатсыздар, қауіпті ошақтар деп. Енді сол ошақтарда жүргенде жалпы біздің арнаның тарапынан бір қауіпсіздік шараларын сақтап, бір қорғану сияқты бір құралдар берді ма? Өз қызметкерлеріне бір жағдай жасады ма? Енді мен өзім басым тестті өттім. Иә, ПТР тест. Біздің агенттік бізді өткізді. Ал біздің қауіпсіздік шараларымыз арнайы бөлім бар, техниктер бар, камераны съемкадан кейін кезде толығымен дезинфекция жасайды. Өзімізге маска беріледі, күнделікті перчатки беріледі. Өзімізде де дезинфекция жасайтын құралдар бар. Соны өзімізбен енді өзің үшін барып көріп жүргеннен кейін барлық шараларды өзің қолданасың. Иә, қолғап, маска, барлық санитайзер бәрімен қамтылған. Енді әңгімеге тартсақ, Аслан, осы енді журналистикада сіздер салыстырмалы түрге қарағанда жас буынсыздар. Енді біраз қызмет атқарып келе жатсыздар, бірнеше жыл болды дегенмен де. Сіздерге осы пандемия кезі, қазіргі уақыт, төтенше жағдай қандай тәжірибе берді? Не үйрендіңіздер? Бұл жалпы біздің мына төтенше жағдайдағы журналистикаға не берді? Иә, өзінің бір ерекшеліктері бар жұмыс барысында. Біраз нәрсе үйрендік. Бірақ мына жүктеме жағынан аса бір ауыр болды деп айта алмаймын. Өйткені біз мына экспо көрмесі кезінде, президенттік сайлау кезінде, жақсы позитивті нәрселер ғой. Осындай жүктемемен жұмыс жасап үйрендік. Хабар 24 арнасы жаңа сағат сайын тікелей эфирге шығып, таңғы 7 демейді, жаңа блок бекеттерден шыққан кезде түнгі 12 1-де де тікелей эфирге шықтық. Қойған кезде, алған кезде жаңа ең бірінші осы Елордада әйел адам қаза болды деді осы вирустан. Соның үйіне бардық. Соның маңынан тікелей эфирге шықтық. Ол кезде де түсінбейтін жағдайлар болып жатыр. Ақмола облысына қарасты екен, облыстық полиция қызметкерлері, санитарлық мамандар қалай оқшаулау керек, ең бірінші жағдай ғой, білмейді, әлі түсінбеушілік. Ана аумақта да қоршап үлгермеген деген сияқты. Сол кезде де тікелей ақпарат тараттық. Барынша объективті жеткізуге тырыстық. Басында расымен көп сенбеушілік болды, айтуға тырыстық. Халық бізге ренжіп жатты, шындықты айтпайсыңдар деп барған кезде. Сол мәселелерін жанайқайларын жеткізуге тырыстық. Тек қана қалыптасқан жағдай емес. Мысалы, барлық санитарлық талаптар күшейтілген кезде халықтар жұмыссыз қалып жатты, қалаға қатынау қиындады. Ана 42.500 теңгенің өзіне қол жеткізбей жатыр. Сондай мәселелерді барынша айтып, барынша жеткізіп, әйтеуір екі ортада бір көпір болуға тырыстық. Енді құрметті әріптестер, мынау қазірде мысалы індет өршіп бара жатыр, күн сайын білесіз үдетіп жатыр. Мынау сұхбатқа келіспей қалған жағдайлар болды ма адамдар тарапынан? Сіздер күтпеген, мысалы. Иә, күтпеген жағдайлар дейді ғой, сондай бір. Біз енді форс-мажор. Иә, ондайлар болды. Біз енді мамандармен сұхбат алған кезде барып сұхбаттасамыз ғой. Ал карантин кезінде амалсыз енді қол қалап жүріп қашықтан әйтеуір олардан қандай да бір мәлімет алуға тырыстық. Неше түрлі жаңағы скайп бағдарламасы бар, зум бағдарламалары бар, сол арқылы сұхбаттастық. Бірақ арасында келісім бермейтін кісілер болды. Ондай кезде енді ебін тауып дәл сол салаға жауапты яки сол тақырыпта сөйлеп бере алатын басқа да мамандарды табуға тырыстық. Бірақ енді мүмкіндігінше тырыстық дейсіз ғой. Эфирге шықпай қалмаған материалдар жоқ, барынша тырыстық. Сіздерге көп көп рахмет. Құрметті көрермен, жаңа айтып кеткендей, мына пандемия кезінде күн демей түн демей хабар 24 арнасы арасында да қызу қызмет атқарды. Сіздерге көп көп рахмет. Кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын, жұмыстарыңыз табысты болсын, осылай қызмет ете беріңіздер. Рахмет. Ал енді осы орайда карантиннің 78 күнінде хабар агенттігінің өзге құрылымдарда қызу еңбек үстінде болған айтып өткім келеді. Хабар карантиндегі 2,5 ай ішінде жаңалық таратудан бөлек халыққа індеттің қауіптілігін түсіндіріп сақтануға шақыратын «Үйде бол, үйден шықпа, біз біргеміз» деген тақырыптарда эфирге 155 ролик, 8
клип дайындады. Я бұл жұмыстардың да басы қасында басын бәйгеге тігіп біздің әртестеріміз жүрді. Продюсерлер, редакторлар, режиссерлар, дыбыс режиссерлары, операторлар, жарық қоюшылар, администраторлар, гримерлар да бәрі-бәрі де төтенше жағдай уақытында жұдырықтай жұмыла білді. Тікелей эфирдегі телемарафонымызды әрі қарай жалғастырамыз. 2020 жыл президент Қасым Жомарт Кемелұлының бастамасымен еріктілер жылы болып жарияланғаны баршаға аян. Я, осы ретте мемлекет басшысының биылғы жылды волонтерларға арнағаны үлкен көрегендік болғанын байқап отырмыз. Өйткені қоғам еріктілердің көмегіне дәл биылғыдай бұрын соңды мұқтаж болған емес. Оған осы көктемде бірінен соң бірі орын алған елдегі төтенше жағдай мен Мақтааралдағы су тасқыны дәлел. Ел аумағында 16 наурыздан бері біз біргеміз ұранымен көптеген шаралар іске асырылды. Я, атап айтсақ, еріктілердің қатысуымен республика бойынша 27576 акция өткізіліп, қиын жағдайда қалған 680344 азаматқа көмек көрсетіліпті. Сондай-ақ, қайтарымсыз қайырымдылықтың бастамашылдары карантин кезінде 4241093 дана медициналық маска таратты. Бүгінде өңірлерде тұрақты түрде жұмыс істейтін 600 ерікті, 17 фронт кеңсе мен еріктілер штабтары өз жұмыстарын жалғастырып жатыр. Сағыныш ел үшін аянбаған еріктілердің бір қатарымен келесі сюжет арқылы танысып көрсек. Көрейік. Карантин уақытында волонтерлардың көмегі әсіресе көп балалы аналар мен қарттарға қажет болды. Қиын кезеңде күтпеген жерден көмек алған қарияның бірі Молданұр Гельфанов. Оның қолындағы екі немересін келіні тастап кеткен. Жұбайы екеуі жұмысқа жарамсыз, денсаулықтары нашар. Сондықтан волонтерлар оларға 42500 теңгеден рәсімдеп берді. Одан бөлек құжаттарын жинап мүгедектікке шығарды. Меған пенсиямды оформитіп берді. Инвалидный пенсия, да, оформить первый, бен, будет декар колп первый, и до меня кем прям колп первый, колп жатат. Там агана келдилер, рахмет. Ал мына ақтөбелік жастар бұған дейін бір-бірін білмеген олардың басын қосқан ортақ ниет. Студенттердің игі бастамасына қолдау көрсетіп, кәсіпкерлер де көмектесуде. Өйткені бұл волонтерлар баспанасы тозған көпбалалы отбасына үй салып беруді қолға алды. Барлық халықты, басқа жастарды да, барша ақтөбеліктерді осы қайырымдылық шараға шақырдық. Басқа да ірі кіші кәсіпкерлер бар, солардың барлығы да өздерінің қолдарынан келгенше ақшалай және де жабдықтармен де көмектесуде. Волонтерлардың басын қосып, қайырымды іске құлшына кіріскен жастардың тағы бірі Наурызжан. Петропавлдық мұғалім бастаған белсенді топ карантин кезінде 3000-дай адамға көмек көрсетті. Кто-то за пособием, кто-то за услугами ЦОН. Біреуге жәрдемақы рәсімдеуге, енді біреуге халыққа қызмет көрсету орталықтарының сұрақтары бойынша көмектестік. Киім-кешек, азық-түлік апарып бердік. Бұл жұмыс жалғасады. Төтенше жағдай жарияланған тұста халыққа тегін қызмет көрсетіп, қиналғандардың қажетіне жарағандар көп болды. Олардың көмек көрсету тәсілдері де әртүрлі. Мәселен, Дана Әбілдина қазақстандық отбасыларға әлеуметтік желі арқылы 33 күн бойы психологиялық көмек көрсетті. Карантинде отбасылық құндылықты дәріптеу мақсатында осындай марафон ұйымдастырдық. Қатысушылар дәріс арқылы отбасылық үйлесімділікті, махаббат пен сыйластықты сақтап қалдық деп алғыс білдіріп жатыр. Естеріңізде болса, ел аумағында төтенше жағдай жарияланған сәтте меценаттар мәрттік танытты. Олардың мырзалығымен 100 миллиардтан астам теңге жиналды. Біз біргеміз ұранымен басталған акцияға 2000-нан астам ірі компания басшылары мен шағын кәсіп иелері қатысты. Олар волонтер жастармен бірігіп карантин кезінде көмек сұрап қиналғандарға, көпбалалы отбасылар мен жалғыз басты қарттарға, мүгедек жандарға азық-түлік, ыстық тамақ, дәрі-дәрмек жеткізіп берді. Біз біргеміз аясындағы осындай акцияға барлық достарымды, жолдастарымды, бауырларымды шақырамын. Осы қиын қыстау кезінде елімізде болып жатқан біз бірге екенімізді білдіруіміз керек, бір тудың астында екенімізді білдіруіміз керек. Әрдайым қолдауды аямай көрсетуіміз қажет. Еріктілер қолға алған ерекше істің игілігі мол. Биылғы жылдың волонтерлар жылы болып жариялануы да жастарға жігер бергендей. Бүгінде елімізде 200 волонтерлық ұйым болса, волонтерлардың саны 50000-нан асады. Олардың жұмысы тоқтамайды. Төтенше жағдай режимі алынғанымен біз біргеміз акциясы әлі де жалғасып жатыр. Еріктілер пандемияға қарсы күрес шараларына білек сыбана кірісіп кетті.
Я Саят, жалпы жүрек қалаумен жұмыс істеп, халықтың алғысын алып жүрген жандарды қалай мақтасақта жарасады емес пе? Халықтың алғысына бөленіп жүрген сондай мейірімді, қайырымды жастарды телемарафонымызға бүгін арнайы шақырдық. Қарсы алайық. Тележүргізуші, блогер Дәулет Төлеутайұлы. Қош келдіңіз студиямызға. Иә, Астана жастары жастар ресурсы орталығының еріктілері Арайлым Сапаралы, Олжас Хамитов және Анар Тасболатова. Ал қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Енді біздің мынау қатаң шараларды білесіздер, арақашықты мүмкіндігінше сақтап, мынау қолдарыңызды дезинфекциялап, температураны тексеріп алсақ. Иә. Температураны 4 рет тексерді ғой, осы жерге келгенше. Иә. Ергежек көрейді. Мінекей. Неше болып тұр екен 36-4? Тамаша. Енді мынау мен рюкзакты көріп тұрмын, мынау рюкзактың ішінде не бар екен? Студияға алып келіпсіздер. Бұл рюкзактың ішінде күнделікті еріктілер қолданатын біздің заттарымыз. Күн астында жүрген кезде киіп жүруге арналған бас киім, күнделікті медициналық бетперделеріміз, және қорғаныш жаңағыдай перчаткалық қолғаптары, сондай-ақ антисептикалық құралдарымызды алып жүреміз осылай. Бұны сонда сіздер халыққа таратасыздар ма, әлде қалай жұмыс істейсіздер? Бетперделерді таратамыз. Жалпы одан бөлек өзіміз осылай, өзіміз тағу үшін, өзіміз пайдалану үшін қолданамыз. Жалпы енді атқарып жатқан істеріңіздің арасында қайсысы қауіпті әрі күрделі? Қауіптірегі бізде жаңағыдай атаулы көмектер болады. Вирус жұқтырған жандарға азық-түлік, үйлеріне барып азық-түлік немесе жаңағыдай су жинап алып барып берген жағдайларда кішкене қорқыныштырақ болады. Үлкен ата-әжелер, қараушы жоқтар, үлкен қалаларда мәселе. Жалғыз басты егде ата-әжелерге барған кезде, енді ауырып жатқан жандармен жолыққан кезімізде кішкене өзіміз қорқып қаламыз. Қорқтыңыздар ма? Сіздер өздеріңіз университетте оқисыздар? Университет бітіргенбіз. Жалпы өзіміз әр жерде жұмыс жасаймыз. Бірақ еріктілікпен... Дегенмен әлі өмірлеріңіз алда, жассыздар. Бұл қадам енді ерікті болу, бұл жоғары өте мына тәрбие, сана керек қой. Мысалы, ауру адамның қасына кез келген адам бара бермейді, мысалы. Күш қуаты бойында үлкен азаматтардың өзі де одан қашады. Сіздер бұған қалай келдіңіздер? Себебі шынымен де таң қалатын нәрсе. Барынша енді қорғанып жүреміз, енді біз болмағанда кім, басқа кім көмектеседі деген сұрақ тұрады да. Ал жалпы енді Арайлым, өзіңізге сұрақ, мынау жастар, Астана жастар ресурс орталық деп жатыр, қонеше маман жұмыс істейді? Ресурстық орталықта жалпы 22 маман жұмыс жасайды, одан бөлек 2000-ға жуық резервте тұрған волонтерлар бар. Жалпы осы төтенше жағдай кезін алып қарасақ, осы кезде 1300-ге жуық ерікті тұрақты түрде жұмыс жасадық. Күнделікті азық-түлік себеттерін жеткізу, маскалар тарату, сондай-ақ Нұрсұлтан қаласы. Түрлі жұмыстар. Түрлі жұмыстар. Көп-көп рахмет. Иә, енді басқа біздің мына ерікті жастарымызға сөз кезегін бермей тұрып, Дәулетке тоқталсақ. Дәулет, енді өзіңді мына әлеуметтік желілерден көп азамат, бүкіл халық білет десек артық айтқандық емес. Өзің осы баспана мәселесі, елге төлем-төлеу, мемлекеттен бөлініп жатқан ақшаны беру жағынан біраз ақпарат бердіңіз. Мына үй алып беру, соның жолдарын көрсету, осыған байланысты сізге көмектескен, сіздің бір жағыңызға шығысқан азаматтар көп болды ма? Карантин кезінде, мына төтенше жағдай кезінде де жұмысыңызды тоқтатқан жоқсыз? Рұқсат болса, иә, маскамды кішкене түсірмесем, әйтпесе көзілдірігі бар адамдар түсінеді, буланып кете береді, көзілдірігі бар адамдар жақсы түсінеді. Енді бұл жерде біз қайырымдылық мынау Нұрсұлтан қаласының жастар ресурсымен де мен өзім бір күндік волонтер болдым. Иә, жаңағы мынау басқасында жүрдіңіз ғой. Иә, басқасында қолғабымды киіп, азық-түлік мына себеттерін бәрін көтеріп, ол да бір үлкен жұмыс, үлкен бір күш. Одан бөлек мен өзімнің оқырмандарым, әрине ол жерде қазірдің өзінде 710 мыңнан артық оқырмандар бар. Соның барлығын енді қаржылық сауатты айтып жатырмыз, білімді де беріп жатырмыз. Одан бөлек қайырымдылыққа да жұмылдыру мақсатында біз қараша айынан бері өзіміз түрлі қайырымдылық шараларын ұйымдастырып жатырмыз. Әсіресе осы карантин кезінде біз өзіміздің оқырмандарымызбен кәдімгідей бір жұмыла көтергенде жүк жеңілдейді ғой. Былайша айтқанда бір қайырымдылық шаралар керуені десек те болады. Иә, керуені, тіпті апталығы деп те қоямыз. Себебі осы уақытқа дейін бізде айына бір-ақ рет жүретін, а бізде осы
карантин уақытында біз 400 отбасыға, Қазақстанның әр аймағындағы 400 отбасыға азық түлік алып бердік, жібердік. Ол жерде біз оны үйде отырып алып, сол жердегі өзіміздің аймақтағы оқырмандарын, волонтерлар. Енді бізде волонтер десе көз алдымызға бірден жастар елестеп жатады, шыны керек. Әдемі киініп алған, үлкен кісілер еленбей қалады. Ал шын мәнінде менде волонтерлік танытатын ол отбасылы жандар, апалар да бар, аталар да, үлкен кісілер бар. Өйткені үлкен кісілер енді көпті көрген, ақылын тыңдаймыз олардың. Кейде айтады, міне мына отбасы, шынымен де мына отбасыға барып қайттым деп. Карантин төтенше жағдай әу баста басталған кезде біз 400 отбасыға азық-түлік әкелдік, бердік қой, тараттық қой. Сол кезде бастапқыда 50 мың теңге болған. Кейін адамдар көбейгеннен кейін 40 мың, 30 мың, кейіннен 25 мыңға дейін түсірдік оны продукты, азық-түлік мәселесін. Себеттің көлемі. Себетті. Одан бөлек біз жалғыз басты әкеге де, жалғыз басты анаға да, мүмкіндігі шектеулі жандарға да баспананы әпердік. Одан бөлек мынау сүйтіп жатқан кезде төтенше жағдай коронавирустан бөлек Мақтааралдыда, ауданында да су басқан кезде біз сол ауылдың түлектеріне осы ұлттық бірыңғай тест тапсыратын түлектерге ноутбуктен сыйладық. 160 па қанша? 160, 150-і оқушыларға таратылды, 153-і жетеуі мұғалімдерге, себебі ол сынып жетекшілеріне, ол да еңбек бағалану керек деп ойладық. Бұның барлығы, мен айтам, Дәулеттің оқырмандары ол қайырымдылықтың бренді деп. Кейде кейбір адамдар айтады, осы қайырымдылықтың саған не пайда дейді, мен айтам, пайдасы міне бүкіл телевидение, бүкіл Қазақстанның бұқаралық ақпарат құралдары, газет, журнал, Егемен Қазақстан, Айқын газеттері барлығы осы жарыса жазған кезде, әрине, оны көріп отырған, оқып отырған адам, бұл кім өз Дәулеттен дейді, оқырман тіркеледі, адам көбейеді мысалға, иә, соның өзі бір-біріне тарай береді, ал енді 42500 теңгені алғанда да, мысалға, оны егжей-тегжейлі сіз күн демейтін демейтін сындырып отырдыңыз, иә, күнделікті. Телеграм бот деді, басқа деді. Иә, 42000. Неше адамға көмектестіңіз? Соны қысқаша айта кетсең, сосын мына біздің қыз жігіттерді әңгімеге тартайық. Білмеймін, енді ол жерде 42000 санаған жоқпын, ол жердегі мен салған видеоларымды просмотр дейді ғой, қаралым 300 мыңға дейін жеткен қаралым бар. Енді ол 300 мың деп сөйтіп айту керек шығар. Оның барлығын тегін, мынаны басасыз, мынаны басасыз, одан кейін мына кейін халық рахметін айтты, түстік тіпті вайндарында да Дәулет, рахмет. Дәулет мырза, енді мына карантин кезіндегі сіздің қайырымдылық шараларыңызға халық сүйсінді, тәнті болды. Енді алдағы уақытта қандай қайырымдылық шараларды күтеді ел? Біз балашаға мен ауылға жобасы бар. 5 отбасыны ауылға көшірек деп жатырмыз қаладан. Себебіне қазір қалада да күнкөріс кішкене қиындап кетті, жұмысым жоқ. Мынау пәтер ақысын төлей алмай жатырмын, қарызым көбейіп кетті деген отбасыға мен өзімнің Дәулеттің оқырмандары болып 5 отбасыны Алматы облысының ауылына жібермекшіміз. Ол жерде біз үйін алып береміз, 2 сиыр, 2 бұзауын әпереміз. Бұл туралы енді келесі хабарларда анықтап айтармыз, инстаграмнан біле жатар. Енді біздің студияға келген мына жастарға да сөз кезегін берейік. Сіздер осы волонтерлыққа қалай келдіңіздер, не түрткі болды, сол туралы айтыңыздаршы. Сіздерден бір естейік. Жалпы волонтерлыққа келген себебіміз ол көмектесу. Әрбір адам бір күні болмаса, бір күні көмекке мұқтаж болады. Сол мұқтаждыққа байланысты, яғни біз болмасақ, басқа кім? Соған байланысты үлкендер, Дәулет айтып кеткен сияқты, волонтерлікті мектеп жасынан бастап балалар бар, ол және де үлкен адамдар да бар. Соның барлығы, яғни барлығы өзінің қалауымен халқына көмектесу мақсатында келді. Қыздар не мотивация, ұлдар жарайды, қиын кезде жігіттер шығады ғой. Қыздарға қандай мотивация дейсіз? Мына жақта продукты тасығанда адамдарды көресінде, қалай тұрып атыр адам. Болашақта мысалы, мен қазір 3-ші курс студентімін, волонтерлық қатарына қосқанда ойладым, қандай көмек тигізем, қалай мысалы Қазақстанға болашақта елге пайдасым тиеді деген сұраққа. Кешіріңіз, бізде қазір тікелей эфирдің талаптары бойынша форумға кезек беруіміз керек. Сіздерге біз рахмет айтамыз, әңгімелеріңізге, сауапты істеріңіздің, қайырымдылықтың тек жемісін көре беріңіздер, халықтың алғысын біле беріңіздер. Әлемді жайлаған вирустың қаупі әлі де сейілмей отыр. Бұл жағдай барлығымыздың көңілімізді қайтадан алаңдата бастады. Дегенмен біз біргеміз, бірлігіміз берік болсын, әрқашанда аман есен жүре берейік. Сақтық шараларын сақтаймыз.